Еуропалық лидерлер Брюссельде өткен шұғыл кеңесте миграция мәселесін шешу үшін 1 миллиард еуро бөлуге келісті. Бұл қаражат таяу шығыс елдерінде жүрген сириялық босқындарға көмекке жөнелтіледі. Бұған қоса отырыста Еуропа кеңесінің президенті Дональд Туск осы проблемаға тап болған елдерде қарашаның соңына дейін мигранттарды қабылдау үшін арнайы орталықтар ашылатынын жариялады. 28 мемлекеттің барлығы Түркия, Ливан, Иордания және аймақтағы өзге елдерге көрсетілетін көмекті күшейтуге келісті. Бізбен ынтымақтаса жұмыс істесе, оларға қосымша қолдау көрсетіледі. Біріккен ұлттар ұйымының агенттіктері арқылы таяу шығыстағы босқындарға 1 миллиард еуро бөлінбек.